Бүгінгі тақырыбымыз оразаны не нәрселер бұзбайды. Оразаны бұзбайтын тақырыптарға байланысты ең бірінші айтылатын нәрсе ораза кезінде адам ұмытып жесе, ұмытып ішсе, ұмытып жыныстық қатынасқа түсіп қойса ораза бұзбайды. Бірақ сол жеп жатқан кезде, ішіп жатқан кезде, қатынас кезінде ораза екендігі есіне түссе сол сәтте тоқтата қалу керек. Ауызында қалған қалдық болса, сыртқа шығарып тастау керек. Су болсын, тамақтың қалдығы болсын, сыртқа шығарып тастау керек. Шамасы келгенше және қатынасты тоқтата қалу керек. Сол кезде оразасы не істейді? Жалғаса береді. Пайғамбарымыздан осы жағдай сұралған кезде, бұл Алланың саған берген сыйы, қонағы болдың дейді де. Ұмытып жеп ішкен адам қонағы болдың дейді. Егер басқа біреу ораза екенін көріп тұрып, жеп ішіп жатқан көрсе, тыстағы адам не істейді десе, егер ұмытып жеп ішіп жатқан адам әлсіз қария адам болса, ескертпей ақ қойған жақсы дейді, сен оразасың деп. Ал енді жас жігіт шамасы жететін адам болса, онда сен оразасың деп ескерткені жақсы дейді. Бірақ ескерткенде де жұтынып болғаннан кейін ескерту керек болады. Сосын мына оразаның кезінде жүніп болып қалса, яғни бой дәреті бұзылып кетсе, ұйықтап жатыр, Рамазанның күндізінде ұйықтап жатыр, бой дәреті бұзылып кетті. Немесе ойлау арқылы, немесе әйеліне қарау арқылы бой дәреті бұзылып кетсе, тек ойлау арқылы болса, онда не істейді? Оразасы бұзылмайды. Бәлкім намаз уақыты келгенде ғұсыл құйынады, ғұсыл құйынған кезде ауыз мұрын жай шаяды. Яғни терең тартпай шаяды, тамаққа жетпейтіндей ауыз мұрын шайып, ғұсылын алады, ғұсыл толық болып есептелінеді. Құлаққа су кірсе, демек ораза бұзылмайды. Сосын көзіне әйел кісіде сүрме жақса, немесе көзінің ішіне бір дәрі тамызса, бұл оразаны бұзбайды. Тіпті дәмі тамағына келсе де оразаны бұзбайды. Сол сияқты денесіне крем жақса, май жақса, маз жақса, ол нәрсе оразаны бұзбайды. Сосын инемен емделсе, инемен дегеніміз мына иглотерапия дейміз ғой, укол емес, инемен емделсе, ол кезде де ораза бұзылмайды. Сосын қан алдырса, хижама дейміз, қан алдырумен емделсе, немесе қан тапсырса, ораза бұзылмайды. Бірақ қанды ішке салатын болса тамырға, қан құятын болса өзіне, онда ораза бұзылады. Ал бірақ қанды анализ ретінде қан алса, немесе хижама жасатса, ораза бұзылмайды екен. Сол сияқты ғайбат айтса да, яғни біреуді балағаттап қойса, сөгіп боқтап қойса да ораза бұзылмайды екен. Күнә амал болса да, бірақ оразаға кедергісі жоқ. Сосын оразаны бұзам деп ниет қылды бір адам. Болды, мен ораза емеспін деді, бірақ ешқандай жеп ішу әрекеті болған жоқ. Ойланып тұр, бұзам деп ниет қылды, бірақ жеп ішкен жоқ. Онда ораза бітетін уақытқа дейін, яғни кешке дейін жеп ішпесе, онда оразасы бар болып есептелінеді екен. Сосын өзінің еркінсіз тамағына түтін кірді. Түтін кірсе оразаны бұзбайды. Бірақ өз еркімен сигарет шегіп жатса, өз еркімен түтінді иіскеп жатса, онда ораза бұзылады да бір күн қазасын өтеп береді. Сосын мына шаң тозаң еріксіз кіріп кететін болса, әдейі жұтпай еріксіз кіретін болса, ол тіпті оның шаң тозаңы болса да оразаны бұзбайды, бірақ әдейі өзінің ішіне жұтпау керек. Бір адам жәндегі суға сүңгіді. Суға сүңгу мәкрух болады. Мысалы, жазын кезімі қазір бір адам суға сүңгіді, бірақ аузынан мұрнынан ешнәрсе өткен жоқ. Оразаны бұзатын жерлер, мысалы, құлақтан май тамызылса, дәрі тамызылса, ауыз мұрнынан бір нәрсе өтсе, немесе артқы жақтан бір нәрсе кірсе, су жәніндегі сондай нәрселер кірсе, бұл оразаны бұзады, клизма деген сияқты. Ал енді ол суға сүңген кезде ешнәрсе өтпесе, онда оразаны бұзбайды. Мысалы, құлағын шұқыды, кір шықты мысалы, оны қайттан жәнде шұқыған мақтасымен қайттан сол кірді ішке кіргізсе де, ораза бұзылмайды екен. Мысалы, мына ауырып қалып, адамның маңқасы ағуы мүмкін,
Ya manka çıkıp durgan kезде, kakırık çıkıp durgan kезде onu jutunu, ya jutup koyu, kiri tartu, yani sırtka çıkpagan manganı kiri tartu, onunga kelip durgan manganı kiri tartu, orazanı buzbaydı eken. Ya orazanı buzbaydı eken. Orazanı keyin buzbaytın nerse, kussa adam. Eriksiz kussa, ağız toltırıp kussa da orazan buzbaydı. Bırak kolunu sokup kusatın bolsa, ağız tolmaytınday kusatın bolsa, onda oraza buzbaydı. Bırak kolunu sokup ağız tolatınday kusatın bolsa, orazanı buzadı eken. Yani kelgen kusukta öz erkimen kelgen kusuk öz erkimen kaytıp jatsa, keri, onda ağız tolsa da buzbaydı eken. Bırak jayındegi kolunu sokup kustu, bırak ne istedi? Ağız tolatınday kusukta kayttan kaytarıp jerdi, öz erkimen. Yani öz isi hareketmen kaytarıp jerdi, onda oraza buzuladı eken. Sosun bilemiz ağız bekitip koygan ekeyin, ağızın arasında ne kalıp koyadı? Tamaktın kaldıktarı kalıp koyadı. Tamaktın kaldıktarı mına nokat deyimiz garoq mölçerinde bolsa, onu çıkartıp tastau kerek bolat, tükürüp tastau kerek bolat. Garoqtun mölçerine jetpese, onu jutuna berudün okası jok. Sosun silekeyi jutamız, ya? Kan arlaspagan bolsa silekeyimizge, silekeydin jutudun eşkanday okası jok, silekeydi adam juta berede, orazası bozulmaydı. Укол маселесинде бир эске алып кетемиз. Укол маселесинде булшыкетке салынган, тис эмдеуге барган кезде тиске салынган уколдар оразаны бузбайды. Ал бирок, көк тамырга салынып, кубат берсе оразаны бузады, кубат бермесе оразаны бузбайды. Тилдин астына дәри салуу да солай. Эгер сол тилдин дәри салынган дәринин мөлшери эрип тамакка баратын болса, онда оразаны бузады экен. Сонтан насыбай темекилер оразаны бузады. Ис су севип, исте нерсени искесе калай болот десе, атырды искесе оразаны бузбайды. Ал энди түтүнү болуп, түтүндү нерсени адий искесе, онда не болот? Оразаны бузады. Ал түтүнү болмайтын истерди канча искесе де оразасы бузулмайды экен. Сонтан адам жана сарес ичпей калса не болот? Онда ораза бузулмайт. Мисалы түндө 12'de тамак жеп алды да сарестеге турам деп уйктап калды. Ол адамның оразасы бар, ары қарай жеп ішпей, оразасын жалғастыру керек болады. Мысалы, күндіз оянды, сәресден кешігіп, күндіз оянды, ол адам ниет қылып, мына 12-нің шамасына дейін ниет қылып, не істей береді, оразасын ары қарай жалғастыра береді. Ал бірақ қатты денсаулығына қиналып жатса, қиналып жатса, қатты қарны ашып, қатты шөлдеп, денсаулығына қорқып жатса, ол кезде аузын ашуына рұқсат. Сосын емізулі немесе екіқабат әйел кісілерге қатысты мәселе, ол кісілер негізі денсаулығына қорқпаса, екі сенімді врач, мұсылман я намазхан врач айтса, ораза ұстауға кедергі жоқ, ұстай бер десе, ұстау керек болады. Ал сол екі сенімді врач немесе тәжірибесінен көрді, басым ойына келіп жатыр, ораза ұстаса баласының денсаулығына немесе өзінің денсаулығына қауіптеніп жатса, онда ол кісілер аузын ашады да, кейін мүмкіндігі туындаған кезде оразасын не істеп береді, қазасын бір күн өтеп береді. Сол осы жөнінде орай келгенде айтып кетейік, адам әдейі күндізі оразасын ашпау керек. Шамалы қиналғанға, шамалы жаңағы қарны ашқанға, шамалы шөлдегенге оразасын ашпау керек. Қатты қиналса ғана оразасын ашады. Ол да жасөспірімдерге де айтылады. Өйткені әдейі жеп ішіп қою, оразаны бастап алып, әдейі жыныстық қатынасқа түсу кәфаратты міндеттейді. Кәфарат дегеніміз қатарынан кейін, Рамазаннан кейін 60 күн қатарынан ораза ұстап беру керек болады. Үлкен ауыр жүк. Сондықтан бір адам өзіне сенімсіз бе? Және болмашы нәрсеге аузын ашып қоя бергеннен сол күні ораза ұстамағаны жақсырақ болады. Яғни жеңілірек болады. Неге? Өйткені сол күні ораза ұстамаса не болады? Бір күн қазасын өтеп береді. Күнә болса да, бірақ кәфарат міндет болмайды. Ал енді кәфарат міндет болып қалса, бұл ауыр жүк, өйткені қатарынан 60 күн ораза ұстау әркімнің қолынан келе бермейді, оңай шаруа емес. Арасынан үзбей ұстау керек 60 күнді. Сол кезде кәфарат өтеген болып табылады. Сондықтан адам әдейі не істемеу керек? Рамазанның күні жеп ішпеу керек. Иә, денсаулығы келіп тұрса, шамалы қиналғанға бұзып жібермеу керек. Ертең мына жасөспірімдерді мен жарысым бар еді, басқа бар еді деп бұзуды ниет қылатын адамдар болса, ол не істеу керек? Сол күні ораза ұстамай қойғаны дұрысырақ болып есептеледі. Алла тағала
ibadatlarımızda kabul etsin. Thank you.